Хайрлах Шамлар, эфирде нетиже программасы студия дасилернемен Шевкет Наматулаев, селям лайым. Ахтем Чайгозве, Ильми Умеров, Тюркия президента Эрдоган, Олег Оруштылер, Сабық Сиясим Абуслер, Реджеп Тайп Эрдоганда, Эрдоганға минидарлық білдіріп, Храмда Улған дегер Сиясим Абуслер азат етілмесіне ярдым костермеге чағырғанлар. Ильми Умеров и Ахтем Чайгоз поблагодарили президента Турецкой Республики за его вклад в освобождение, в их освобождение, и при этом сразу призвали его предпринять все возможное для того, чтобы освободить всех незаконно преследуемых, арестованных, осужденных, и как крымских татар, так и людей других национальностей. Ахтем Чайгозве, Ильми Умеров, Киевге, ярын келеджек буақта меджлис рейсі Рифат Чубаров білдірді. Тюркеде Ильми Умеров и Ахтем Чайгозны екімлер баққан. Анкарада Украина елчісі Андрей Сибигайлы көріштілер. Сонра есе журналистлерінен субетлештілер. Ахтем Чайгозве, Ильми Умеров насыл азат етілгені ве планлары ақында тариф еттілер. Салам алейкум. Добрый день. Крымға, ватанға қайта жақымыз қайдетті Ильми Умеров и Ахтем Чайгоз. Олар Анкарада Украина бұйык елчісі Андрей Сибигайлы көріштілер. Крым татар халқының лидерлері айтқанына көре, олар яқын вақытта Крымға қайтмаға түшінелер. Ярымадада кешірілген басқы вея қалынулар оларны тоқтатмас. Я не давал никаких обещаний, никаких гарантий, что я не буду делать эту попытку. Через некоторое время я обязательно попробую вернуться в Крым. Милли Межлис рейсының майвыны Ахтем Чайгоз күреш девам әттіре жерінің білдірді. Русия тарафындан яқаланған режиссер Олег Сенцов Крым татар ве украин файлерына азат әділмесі үшін күреші жерінің қайдетті. Борьба продолжается, и там десятки-десятки людей, и конвейер не останавливается. Нужно и ребят возвращать, и Сенцова надо возвращать. И мы будем просить нашего президента Эрдогана, чтобы за Сенцова и за других украинских. Кечкен кечіні Ахтем Чайгоз Ильми Умеров Түркияда кешірді. Олар енді Тибет Незаретінден кештілер. Анкараға мешлис лидерлері Ахмечиттен Анапаға учахнен келділер. Оларның азат етілмесіне Русия президенті Реджеп Тайып Эрдоган. Лидерлері Мустафа Джемилев и Рифат Чубаров Олған көрішуде. Бунин Вирабер Киевде кешірілген Украина президенті Петр Порошенко анлашманың нетижесідір. Русия президенті Владимир Путин сиясим абюслерінің қапалы ферманен или азат етті. Чүнке олар озлері афу сұрамаға рет еттілер. Сиясим абюслер Украина оларға қол тұтқанына дуя еділер деп қайд еттілер. Речь не в личностях, Чайгоз Умеров. Речь в том, что народ, граждане Украины, живущие в Крыму, они ощутили вот ту мощь, силу, которая стоит за ними. И это очень важно в борьбе. Это очень важно. Крым татар халқының лидерлері Түркиядегі диаспора векілерінен де көріштілер. Бұл милли лидерлеріміздің азатлыққа шығарылған хабер, қалған майбуслеріні де Кремль тарафындан басқа етілгенлерде сербестлікке шығажақларындан еминлер. Әлбетте, екі қахраманымыздың сербест бұрақылмасы Крым татарлары үшін yeniden bir umut ışığını yaktı. Biz şu an Kırım'daki arkadaşlarımız, dostlarımızdan da çok sayıda mesajlar alıyoruz. Büyük bir mutluluk var Kırım'da. Bir taraftan da tabii yüreğimizin başka bir tarafı da buruk. Çünkü iki kahramanımız daha aslında Kırım'dan sürgün edildi. Bu bir deport, sürgün. Böyle de yorumlamak gerekir diye düşünüyorum ben. Украина тышишлер назира Павел Климкин Кремль тарафындан ясақ әтілген әрбір инсаны азат әтілмесіні талап әтейчекміз деп қайдетті. Вы разумеете, что робит Россия. Вона специально це видає тільки нашим друзям. И вона хоче показати, що Крым – це Россия. Крым – це не Россия, це наша окупована територія.
И такие трюки, я вот вчера разговаривал с немецкими журналистами, они всем прекрасно зрозуміли. Але зырда әлмі өмеріве Ақтемчий Госге қырымға бармақ үшін еш бір ясақ ек, деп қайдытты адвокат Николай Полозов. Русия оларыны бүтін итераздардан вазгечті. В настоящее время нет никаких запретов на въезд ни в отношении Ақтемчий Госге, ни в отношении Евгения Умерова. Что касается фактической стороны, конечно, опасность, что такой запрет может быть вынесен, она потенциально есть, но в текущий момент такого запрета нет. Поэтому если они и заявляют желание приехать в Крым, то никто им препятствовать не вправе. Проживать, естественно, если въехали, значит, могут и проживать. Крым татар халқының лидерлері Эльми Умерове Ақтемчий Гос ярын учағынен Киевге келечеклер. Оларының қаршыламақ үшін Крымдан Киевге Совет туғанлары келелер. Эльвина Сидбулаева, Оксана Гуцел, имени Халилве, Владлен Мельников, Заман, АТР. Шымды мұхбирлеріміз азырлаған Левхана Бақтық айтқанларына көре, демек Ақтембей ве Эльми Умеров ярын Киевке кележеклер ве Киевнан Борисполь Абалиманында олар бірінші матбуат конференциясына бережеклер, соны арекетлері аққында олар тариф етежектір. Шымды жанлы бағымызда Ақтем Чейгозның бабасы Зейтулаға Чейгоз болмақта. Зейтулаға біздеріне ештені, селям алейкум. Алейкум селам, Шевкет. Хаберна ешітік, сізді түне демек қуанғаныз, ешітік өз яшыларыны демек дұйдық. Сіз бұ азат олына жағына түнен инанайдыңыз ма? Шевкет, жоқ, инанмаздік. Зейтулаға мүмкін олса телевизорны сиесіні яваштырын, яда башқа одаға шықсаз яқшы олар еді. Шықтым башқа одаға. Аха, шымды дүнлей кенді, бұйрың айсы Зейтулаға. Инанмаздік, но ұмытмызы үзмедік, бекледік. Анасы бұ Ақтемі яқылаған сон біз баба, ана біріміз ұл бүрчекте, біріміз бұл бүрчекте үш үл ағылап күттік. Ана анасы күтікмады, ештірмеді. Өле да вефат етіп, бұ дүнияны терк етіп, қарлықмен. Қасевет мен, азап мен, балам-балам деп өліп күтті. Ана енді менім үшін Алладан сұрайым. Мына бұл қалған түрме кеке. Мына соңғы сәфер қачан мен іштім балам түрмеден шықты. Мен чапып кірдім қарымын қарчықасына қаршы. И башладым хычырып ағламаға. И дедім мына сен, мен сана айтырдым балаң чығажақ, сен... Мына балаң чықты, сен йоқсын. Деп мен ағладым. Мына балаң чықты, сен йоқсын. Деп мен ағладым.
Имена айтмастым, мен бірінчіден хуанып ағладым. Мен бұн фарқына айтмаға істейм, қарым... Қачан мен қарым вефат етті, мен кеке күндіз ағладым. Менің көз яшларым... Мен білдім ке, мына қашан ағылардым, көз яшларым көзіну ажытырды. Ама бұл жетер... Мен чапып келіп ағладым, көзлерімден яшлар яғмыр кіде ақты. Ама көзлерім ажымеді. Чүнкі мен хуанып айттым, хуанып ағладым. Ана енді мен мына бұл қалған түрме чеке еуләкларға, бұны Алладан тілейім ке, олары Алла мен балам кеде түрмеден шығармаға ярдымжы олсын да, ана оларында ана бабалары хуланып ағыласын да, бала чағалары чапып баба деп өтсі құшақлап о бабаларыны. Сон ана бабасы ағылағанда оларында көзлерінден яшылар. Аққан вақытте көзлері ажымесін. Зейтулаға бақын керчектен де бұле самими сөзлеріні айтасыныз, ве бақын бұле федекер қараман балларыны, бұле сағлам балларыны остырме кетшуін не апмақ керек, асылды насыл остырме керек, ве мүмкін олса айтқанда, демек фікіріңізді телевизорды ешкеніз беклеп отырмастан, фікіріңізді айтыңыз мүмкін олса, яқшы ма? Яқшы. Қараман балларын остырмек үшін, оларға мен нас тәрбие бердім, мен ол берген тәрбиемен пешман етмейім. Мен оларға өле бір тәрбие бердім, ветанымы, милетімі, сөймек керекілігіне аңнаттым. Ветан үшін керек олса, керек олса мына мен нас оғым күреште, өле да күрешмек керекілігіне башқа ана бабаға да теклиф етем. Чоқ сауын Зейтулаға эфирмізге қошылғаныз үшін, ве бөле демек евлятына осыргеніз үшін, біз сізнен да бағланарық, демек башқа эфирлерімізде сау олың эфирмізге қошылғаныз үшін. Сымды іште бағымызда Менжлей сазасы Эмине ханым Авамилева болмақты. Эмине ханым, селам алейкум, біздерін әшітсеніз. Да, селам алейкум, хайырлы ашамлар. Чоқ сауын сізге да ашамлар хайырлы. Доғдысын айтсам, енді мұна бұл түнеу нұлысым, бүгінгі күн олысым, мұна бұл үйкі күн девамында кімлерден көрішкен таныш инсанлар, танымаған инсанлар, маршруткаларда олысын, чүканларда олысын, башқа ерлерді олысын, әркез тек мұна бұл қадерім қонышмаларға ортаға чықаралы. Чүнке бұзым милет үшін, бұзым милетіміздің соңы иыларын яшайшында, хаятында, мына бұл хабер чок куванчылы хабер олды. Эркес бірінкіден кувандылар. Кувандылар не үшін? Енді бұл Ақтембе, Чигоз, Илми ағамыз Умеров, олар сонда азатлықта оғанларына, енді
Насылдыджиком, вот исключительно с точки зрения просто человеческой безопасности. Бу инсанлар энда азатлыкта Насылдыджиком энда олар яшайышына, денсаулыгына более агырлык көрүнмөгөн тарафын бүтүн милletimiz кубана биринчиден. Ве та бир тарафы бар, чок биздин ватандашларыбыз умут этелер, биздин халкыбыздын жашайышында, биздин халкыбыздын келечегинде иншалла жакшы деңишмелер ола билер деп, бул үмүттөрдү инсанлар тилектендирелер. Эмине ханым, биле багына ижгаль жилеринен ижбирлик кеткен храм татарлар да бар, улар бу хабарга насыл сесленет, чынки улар бу Актемчий Гозве Илмиомеров азат улуна жагына умут беслемейдилер ве кубанайдилер, демек бу инсанларына апске алган, демек уларга улен керек эди деп, бу адамларынын бир сеслери чыкамышымды? Ну, багыңыз, Шеркетбей, эбетте мен сизге ачык келген айтмага истейм. Бир кимче асылда инанмас эди, боле хабер, кубанчу хабер эшитпегенине. Бир кимчени көздүн алдына да болечилер кетирилмейди. Инанган киши жок эди. Ама боле насыл дегенин, боле кубанч хабер эбетте боле инсандарды кубандырта. Ама сиз калыс көрөсүз, мына бутун эле баштасында мына Балбек болсун, башка инсанлар болсун, олар өзлөрүн комментарийлерин башка тараптан көрсөтүлөр. Олар көрсөтүлөр бүгүнкү более мына Илмияга ве Ахтембейин чыгарып чыкканларын, азаттыкта болгонларын эбесе биринчиден олар жаткан кишилери, олардын кол тутушкан кишилери. Демек муфтият болсун, башка инсанлар кол туттулар, менин да бул инсанлардын атларын сеслендирмек истемейм, истегим жоктурдур. Олар билесин, таким образом они оправдывают свое нахождение во власти, что вот олар да бир файда өзүнүн милетине көрсөтөбүз деп, олар өзлөрүн жапкан иштерин более көрсөтмөгө жетиштейлер. Бакыңыз, комментарийлер тунелин болсун, бүгүнкү комментарийлер болсун, олар айталар, бул ишке, бул олар азаттыкта олажакта биринчиден муфтият кол тутту деген более информация бар. Ама мен билгениме көрө, мен максусуна Эльмира ханымдын лафеткенимде да бир бучук жылдын оягында менин хабарым бар эди. Эльмира ханым Эмирали Аблаев менен көрүшкөндө более мектептен барганларында насыл жоопторду бергендерин күтүүчүлөрүн мага Эльмира ханым айткан эди. Ама ондон кетле өзүңүз көрөсүз, 2 жылга кадар вакыт кетти. Ама тек бүгүнкү күндө биз эпимиз билебиз бул бүгүнкү кымын жапкан ишлердин нетижелери. Эбетте мен да не айтмайм, энди инсанлар да бек чок насыл дегенге стали больше доверять вот этим вот механизмам, вот этой всей работе, которая была проведена в том числе и международным сообществом. Дегенге чок буюк насыл дегенге инанмага башладылар. Нетижелерине, бу халкара тешкилатларын жапкан ишлердин нетижелерине чок инсанлар энди инаналар. Эбетте биздин диаспораларыбыздын бүтүн более информацион жапылган ишлери, мында болгон инсанларыбыз, эбетте мына кым мактемелердин катына эркин келе, бул анда капизде отурган уулан балдарына, капизде отурган биздин ватандаштарыбызга чок буюк жүрөк берген инсанларга да эбетте мен деле эркек тешеккүр билдирелер ве бул насыл дегенин чок буюк иш жапылды. Демек, аңлаганыма көрө, бу ижгалчылернин ижбирлик кеткен кырым татарларынын алякасы бу азатлыкка чыкканларына жоктур демек. Бек жакшы эстедим сурооңузду. Бул демек ижгалчылерине чалышкан кырым татарларынын алякасы бу Актемчий Гозве Илмиомеров азат болунганына алякасы жок. Аңлаганыма көрө, сиз эле айтасыз. Эбет. Ве асылда бакына Илмия ага ве Актемчий Гоз афу сурамадылар Русия президентинден, ве сиз насыл түшүнөсүз, насыл олду да уларына азат эттилер. Эмне үчүн асылда азат этти Русия президенти уларына? Ну бакыңыз, добрусун айтсам, эле чок конушмалар кете, насыл бул азаттыкка бул инсанлар кечтилер. Помилование олды, я да олмады, экстрадиция олды, я да экстрадиция олмады. Ну, Николай Полозов айтканына көре, энди о бүтүн Илмияганы ве Ахтембейин ишин баштан соңунан чейин алып барды. Ахтембейин ишин Илмияганы ишин де соңунан чейин ала алмады, биз өзүбүз билебиз бул маселени. Ама о айтканына көре,
им Ахтембеевин, им Ильмиягадан сняты все обвинения. Демек, мында яда олда либо оправдательный приговор, о котором мы не знаем, либо ну, помилование. Ну, а маме делисем, біз оны бір қач көрден сон, бір қач вақтмен сон, ну, біле-білерміз, чүнке адвокатлар, енді, мен білесем, будут посвящены во все вот эти вот процедурные моменты. Поскольку, как мне кажется, сейчас вот эта процедура состоялась исключительно, я абсолютно уверена, что она была соблюдена в определенными правовыми процедурами, но исключительно вот как бы вот соответственно в том числе и основываясь на нормах международного права. Это благодаря усилиям вот президентов вот трех стран. Недели тем более Англошмаларолда была на разнда. Ве это канун Буэнджа, олар бу меселены чезмеге тырыштылар. Аман начал бу йоллар олганы біз брастым радамсым білермыз. Здесь можно предполагать разные механизмы. Я вот уже говорила, и помилование, и экстрадиция, и другие формы. Но мы об этом узнаем позже. Емене ханым, вақтымыз аз, ве бақын Ильмияға, ве Ақтембе айталар, яқын вақта Қырымға бара жақылар, насыл түшінесіңіз, келіп ола жақылар ма, ве сіз оларына қарышламаға азырсыңыз ма? Білесім, мен Эминам, ем Ақтембе, ем Ильмияға, әдетте, Қырым оларын бекілей. Қырым Ильмияғаның ве Ақтембейін ватаныздыр. Қырым оларын анасы. Әбетте, бұ оларын евлері. Біз оларын беклейміз. Ама менімде, олар анда біраз олып тұрсалар с точки зрения и человеческой безопасности, и как бы полезности их, и нужности их. Пока, мне кажется, им нужно побыть там. Бұ менімде. Мына абакатлар айталар, бүгінгі күнде бір ясақлар йоқтыр, оларға мында кірмеге. Қанын бойынша, әбетте, йоллар ашық, бізді оларын умутнен беклейміз, ама яшайышымыз беламлы, ве яшайыш көстерер насыл болачақ, иншалла. Чоқ сауын, Эмине ханым, эфирімізге қошылғаныз үшін, сері жерімізге қатырлатам, біз бершімді межлесірі азасы Эмине ханым Авамилева әйле Қырымда, демек, Ильми Умеров ве Ақтем Чигос азат олынғаны ақта, хабер насыл қаршыланғаны ақта мұзакер еттік, ве яйнымызны девам етеміз, да бір қач дақамыз бар. Европа Шурасының парламент ассамблеясының президенті Меджлис Ясақ Етілеуіні ляғу етмеге чағырды, ве о айтқанына көре бүнен берабер Стелла Кири Акидес, Қырым татар халқының лидерлері азат олынғанынен тебрекледі. О умыт етеке, бұ Кремль азат еткен соңке мабуслер дегелдір. Приветствую освобождение крымско-татарских лидеров Ахтема Чайгоза и Ильми Умерова. Поскольку они являются представителями Меджлиса, важной и традиционной структуры крымско-татарской общественности. Их освобождение является шагом в правильном направлении. Я надеюсь, что после освобождения этих двух лидеров состоятся и другие. Я также призываю российские власти отменить все ограничения в отношении Меджлиса крымско-татарского народа. Ишгалшылер махкемесі 12 бала бабасы Сервер Зекирияевны апысте қалдырды. Қырымның Юхары Рус махкемесі оның адвокаты берген шикаетіні қанатлендірмеген. Октябрінің 11-ында Ишгалшылер Бақшысырайда Кутлеви Тентов кечіргені вақыт 6 қырым татары яқаланған еді. Олардан бірі Зекирияев. Яқаланғанларына Хизбут Тахрир тешкілятына аляқасы бар деп терроризмде хабатлайлар. Я просил суд внимательно отнестись к тому факту, что моего подзащитного на исчезновении находятся 12 несовершеннолетних детей. 12 детей. И учитывая длительность предварительного следствия по данной категории дел, дети могут просто оказаться на грани выживания. Вот, были предоставлены документы о том, что он постоянно проживает на территории Республики Крым. И вполне бы адекватной мерой пресечения явился бы домашний арест. Он бы находился по месту своего постоянного жительства и обеспечивал бы своих детей. Қырымтатар фаалері қырымтатар тілі ярмадада мечбури шекілді еркес оғренмесіна талап әті. Олар қырым ишгалчылер парламентінде тілінен бағлы қанун лейхасына денгішмелер кірсетмеге керек дейлер. Шымды ишгал олынған қырымда қырымтатар ве украин тілері девлет тірі олара қайды тілгеніне бақмадан, олар мектеплерде мечбури шекілді оғренмесі шарт дегел. Біз дедік, бұл қырымтатар қырымда қабыл етілежек лейха, шо федераль қанунларға уймақ керек.
деп біз қануларда олған шейдден зияде бір шей талап етмейіз. О қанулар насыл бізге инкан бере, қырым-татар тілі дәулет тілі олғансын, олар қырым-татар тілінде тәсіл бірінші сыныптан, олбірінші сынында тәсіл олмақ мүмкінім. О, олсын. Нәтиже программасы бұл ноқтада соңына келді. Еңізге қайырлы ақшамлар тілеймін. Дайыма Атырелі ұлыңыз эфиріміздің ақшам программасы девам етеді. Мен сіздерден ярынға қадар сау қылашам. Көрішкенше.